Алматы облысының Талғар қаласында жеке тұрғын үй өртеніп, үш адам қайтыс болды. Өрттің ортасында тұтанған. Құтқарушылар сағат 4:50-де жалынды толық сөндірді. Баспана түгел жанып кеткен. Шатыр ортасына түскен үйден өрт сөндірушілер екі ересек ата мен 8 жасар баланың денесін алып шықты. На месте работает пожарная лаборатория. Қазіргі таңда оқиға орнында өрт сөндіру зертханасы жұмыс істеп жатыр. Дәл осы үй тұрғындарына өткен жылы қараша айында өрт сөндіру қызметкерлері тарапынан 5 шаққанда сақтық шаралары туралы нұсқаулар берілгенін атап өткім келеді. Азаматтардан тұрмыстағы өрт қауіпсіздігі ережелерін сақтауды сұраймыз. Ал Қостанай облысында Федоров аудандық ауруханасы өртенді. От үш қабатты ғимараттың шатырынан тұтанған. Ауруханада жатқан 50 науқас пен медицина қызметкерлері дереу қауіпсіз жерге шығарылды. Науқастардың төртеуі жансақтау бөлімде болған. Өрт сөндірушілер 3 сағат бойы арпалысып жалынды әрең сөндірді. Ешкім зардап шеккен жоқ. Үшінші қабатқа су аққаны болмаса, ғимараттың өзі, құрылғылары мен аурухана мүлкі бөлінбеген. Қазір аудандық аурухана шұғыл түрде мектеп интернаты ғимаратына көшірілді. Ауыр халдегі 6 адам арнайы көлікпен облыс орталығына жеткізілді.